Батыс Қазақстан облысына Қазақстан Республикасының газ және мұнай министрі Ұзақбай Қарабалин іссапармен келді. Министр әкімшілікте аймақ басшысы Нұрлан Ноғаевпен және кен өндіру компаниялар өкілдерімен кездесіп, олар тарапынан түскен ұсыныстардан құлағдар болды. Сондай-ақ жиналғандардың жанар жағар май бағасын сақтап қалу мүмкіндігі жайында қойылған сұрақтарына да жауап берді. Алдағы бейнематериалдан білейік. Батыс Қазақстан облысы табиғи кенге бай өлке. Оның пайдасын бізден көре шетелдіктердің көп көруі жерлестеріміздің шабына тиіп келеді. Аймақ басшысы осы турасындағы әлі күнге шешімі табылмай келе жатқан мәселелерді министрге жеткізіп, өңірімізге ат басын бұрғанына алғысын айтты. Құрметті Жақып Сүлейменұлы, өзіңіздің тығыз жұмыс істегеніңізде уақыт тауып облысқа сапар шегіп, бізге елеулі мәселелерді талқылауға мүмкіншілік тапқаныңыз үшін ризашылығымызды білдіреміз. Облыста біраз істер атқарылып жатыр, бірақ көптеген шешімін қажет ететін мәселелер де жоқ емес. Мұнай және газ министрлігінің сіздің әріптестеріңізбен тығыз байланыстамыз. Елбасымыздың берген тапсырмаларын шешу бағытында үлкен кен орнын игеруші компаниялардың айналасында кішігірім кәсіпорындарды ұйымдастыру мәселесі де кешенде шешіліп келе жатыр. Осы мәселелерді әрі қарай да жалғастыра беретін боламыз. Кәсіпкерлер мұнай газ саласында отандық үлестің аздығына қапалы екендіктерін, жергілікті кәсіпорындардың КПО-ның тендерлеріне қатысу мүмкіндігі төмендігіне шағымданды. Мәселе машина жасау компаниясы 2 жылдан бері тапсырыстың орындалуын бірлесе жұмыс жасауды күтіп отыр. Ол жөнінде талай басқосу болғанымен әзірге нәтиже жоқ. Қазақстандық үлесін қазіргі проекттерде біз әрине бұл елбасының алдымызға қойып отқан үлкен тапсырмасы. Сол жөнінде бұрында да айтылып жүрген мәселе, бірақ та соңғы кезде осы тапсырма бойынша әңгімеден гөрі енді тұжырымды бір нақты қорытындыға келу, осы мақсатта жұмыс жасап жатырмыз. Соның ішінде мына соңғы теңіз кен орнындағы келесі мына оның дамуының этапына әзірленген кезде үкімет пен Теңізшевройлдың арасында меморандумға қол қойылды. Кездесуде жағымды жаңалықтан да хабардар болдық. КПО ББ өз инвестициясын жапқандықтан өнім жөндегі келісім өзгеретіні мәлімделді. Яғни бұрын бізге түсетін табыс 20% болса, енді бәрі керісінше 80% бізге, 20% шетелдіктердің еншісіне берілмек. Өз есебінде бұл сатылап жүзеге асып, бюджетке қосымша кіріс түсіреді, деді министр өз сөзінде. Ал жанар жағармай бағасын тұрақты ұстау жөндегі сұраққа былай деп жауап берді. На ГСМ мы сейчас предлагаем необходимо. Бар күшімізді салып жатырмыз. Зауыттар жоғары қарқынды жұмыс жасап жатыр. Жоғары қуатпен жанармай өндірудеміз. Бірақ соңғы жылдары миллион тоннадай бензинге тапшылық бар. Оны Ресейден аламыз. Жыл басынан бері 345 күнге жететіндей жанармай қоры жасалып қойды. Ол бағаны ұстап тұруға көмектеседі. Мүмкін базарларда жеткізушілер бағаны өсірер. Біз бұны бақылап отырамыз. Ал бір өзгеріс болса, уақытында хабардар боласыздар. Ұзақбай Сүлейменұлы айтқан тағы бір жаңалық Ақсайдағы КПО ББ компаниясының басшылығы Орал қаласына көшетіні болды. Ақсайдағы КПО ББ компаниясының басшылығы Орал қаласына көшетіні болды. Бұл жергілікті билікпен бірлесіп қиындықтарды шешуге мүмкіндік туғызады және облыс орталығына кеңсенің көшуі тұрақты жұмыс орнын қамтамасыз етеді деп күтілуде. Эльмира Рахмешова, Манарбек Кушалиев, Александр Грабарев, ТДК 42, телеарнасы.